Теріскейде 19-ші рет солтүстік 2015 ауыл спорты мерекесі өтті. Өңірдің 1500-нан астам спортшысы хоккей, шорт-трек, шаңғы жарысы мен шағын футбол секілді 8 спорт түрінен сынға түсті. Ауыл спорты мерекесінің теріскейліктер үшін маңызы ерекше. Жыл сайын ауылдарда спорттық нысандар ашылып, жас таланттар табылады. Өткізетін орны ауысып отыратындықтан бұл жолы спортшыларды Уәлиханов ауданы қарсы алды. Ауданымызда ең бірінші өткізіп жатырмыз. Бұл ойындар енді жай жарыс емес, халқымызға барлығына мереке болып жатыр. Үш күн бойы міне жақсы жарыстарды көріп жатырмыз. Спортшыларымыз жеңістерге жетіп жатыр. Ауданымыздың командасы хоккейден бірінші орынға ие болды, футзалдан бірінші орынға ие болды. Оның барлықтарын көріп, балалар да, үлкендер де қуанып жатыр. Осы ойлаймын, осы жарыс біткеннен кейін осы жастар сол хоккей болсын, футзал болсын көбірек келетін болады деп. Айгүл Арынованың жасы 37-де, 6 баланың анасы. Арнайы спорттық білімі де жоқ, бірақ талабы зор. Бала күтімі үй шаруасы деп қарап отырған жоқ. Салауатты өмір салтын ұстанып, шаңғы тебет, волейбол, баскетбол ойнайды. Бүгінгі жарыста да жүлдеден қорғалмайтынына сенімді. Шаңғымен тебем. Не хочу стареть, хочу быть молодой. Мортықта тұрдым, 7 жыл мортықты көтердім. Осы шаңғымен. Енді қызыл туға көштім, қызыл туды көтерем. Солтүстік жарысына тек ауыл тұрғындары ғана қатыса алады. Аудандық кезеңде үздік деп танылғандар облысқа жолдама алады. Тұрақты түрде өткізіліп тұратындықтан жыл сайын спортшылардың деңгейі де өсіп келеді дейді төрешілер. Жаңа ғана Уәлиханов ауданы командасының мүсіреповтіктерді 5-3 есебімен жеңгенін көрдік. Бұрын олар ешқашан да финалға шығып көрген емес. Ал мүсіреповтің спортшылары болса ылғи жеңіс тұғырынан көрініп жүргендер. Сондықтан жыл өткен сайын спортшылардың қабілеті артып келе жатқанын көреміз. Әсіресе ауылды жерлерде спорт дамып келе жатыр деп нақты айта аламыз. Үш күнгі созылған жарыстың нәтижесі бойынша жалпы командалық есепте жеңіс тұғырына Мағжан Жұмабаев ауданының спортшылары көтерілді. Жүлделі орын иеленгендерге арнайы сыйлық пен ауыспалы кубоктар табыс етілді. Сағындық Сәбитұлы, Төлеген Бейсенбаев, ұлттық арна, солтүстік Қазақстан.